Ассаламу алейкум, эфирде хабар информациялық бағдарламасы. Дәслеп, бүгінгі бағдарламамыздың қысқаша мазмұнымен танысып алын. Республикамызда дауам етіп отырған іші топар үйренулерінің нәтижесінде машқалалы мәселелерге шешім табылмақта. Айрықша жағдайлардың алдын алудағы бейміннет қызмет. 4 март Өзбекстан Республикасы айрықша жағдайлар министрлігі дүзілген сәне. Құсшылық тарауындағы өзгеше тәжірибе, бөдене бағудың ұсылы шоман айылар мысалында. Осы ған басқада репортажлар бүгінгі бағдарламамызда. Қалықтың мұражаты мәселе һәм шешім. Орыларда шөркеместіріліп отырған көшпелі қабылаудың басылы мақсеті де міне ұсы машқалыларға оптимал шешім табу, қалықты разы ету. Президент администрациясы қалық қабылау қыналары тарапынан сот-құқ мәселелері бойынша Қарақалпақстанда шөркеместірілген нәубеттегі қабылаулар жалы һәм ашық сәубетлесулер текарында өткерілмекте. Нөкс қаласында болып өткен қабылаудың бірінші күні хабаршымыздың қазіргі репортажында. Бірде фермер менің Шайхана магазин әміратымына бір ай бәрігі қойып тұрайын, екі тапта машина аламын дейді, автокредит. Кегірмен кейін екі машина алды, залық қойамын да, сіздің әміратын шықарып беремін дейді. Енді екі машинаны сатып, ек құрып жіберді. Бұл адам ғады берді мен ға, бұқарап сұтты шешілді әкә, сен дұр бағы пешіне беріп, шу келсін, шына кәрі сіздің ішіңізді, бұқарап сұтты ғады, халқылып береміз деп, ғады берем, алдайды. Мен өді шашып кеттім ұжы. Хамасының органы біз бір қанымды тоқтамды келіміз. Мұны текшірмастан, қазы сізге бір нәсіл ешім келіп. Төрт анам бір делада тұрды да, бір іште. Деген мен баламды шы іштәске қос қойып, шы делада қарайықты да, мен баламды әдерін ажыратып алыш керек. Иш чақырлады ол ешірке, органылады. Ана ошанды оғыл ес адвокаты бұлан болады, хар бітті бәжіні айтады, тек шыра. Рахмат. О? Мамы сүткерді көп. Иштан қазы бұшманды, қазы. Сізманды. Али малыматты қызларды біз өзі үзді үріп бізі. Байтақтымызда шөлкеместірілген көшпелі қабылаудың бірінші күні міне ұсындай қызғын сәубетлесулерменен басланды. Онда жоғарғы суд, судьялар жоғарғы кеңесі, бас прокуратура, ішкі істер министрлігі басшылары мұражатшылар менен жүзбе-жүз отырып олардың арза һәм шағымларындағы мәселелерге шешім іздеді. Қарақалпақстанда суд құқық системасына байланысты мұражатларды көріп шығу үшін айрықша сәубетлесу орталығының шөлкеместірілуі де тосыннан емес. Статистикалық мағлұматтарға қарағанда 2020 жыл һәм осы жылдың өткен дәуірінде президент виртуал қабылауханасы һәм Қарақалпақстандағы халық қабылауханаларына арал бойындағы халықтан 54 мыңнан зият мұражат келіп түскен болып, олардың 51 210-нан артығы көріп шығылған. Осы көрілген мұражатлардың 27.7 мыңнан асламында көтерілген мәселелерге шешім табылған, қалған мұражатлер бойынша түсінік берілген. Бұл мұражатлердің басым көпшілігі суд, прокуратура һәм ішкі істер тарауларына тиесілі. Осы дәуірде суд системасы бойынша келіп түскен 1.8 мыңнан асыл мұражаттың 556-сы, прокуратура іскерлігіне байланысты 2635 мұражаттың 1143-і, ішкі істер ұйымларына байланысты көріп шығылған 2950 мұражаттың 1.8 мыңы қанатландырылған болса да, бұл мұражатлардың анализі елі де болса, Қарақалпақстанда бұл бағдарда машқалалар басшылық екендігінен дерек береді. Осындай көшпелі қабылаулар болса, суд құқық мәселесіндегі машқалаларға шешім іздеп жүрген қаншадан қанша мұражатшылар үшін өз машқаласы бойынша басшылар менен турудан туры сәубетлесу үшін ахметлі платформа екенлігі халық менен пікірлесудің дәстлепкі күнінде өз тастығын тапты. Әрбір тарау бойынша мәселелер айрықша тараулар кесімінде Қарақалпақстандағы тиісті тарау басшылары менен біргелікте көріп шығылғаны мұражатшылар менен жауапкер басшылар үшін әрбір мәселені терең үйрену машқалаларға оптимал шешім табу мүмкіниятын берді. Көшпелі қабылдауды бақылар екенбіз, ашық сәубетлесулерден соң желкесін ауыр жүктей басып тұрған қиыншылық һәм машқалалары шешілген инсандардың қуанышына да шерік болдық. Нөкісті Гүлсәнен Бүркітова 2019 жылда бұқаралық істері бойынша Нөкіс районлар аралық судына тикарсыз жұмыстан босатылғанын айтып, жұмысқа қайта тікілеу мәселесінде шағым арзасын берген. Суд қарарында оның жұмыстан дұрыс һәм назамлы босатылғаны дәлелленіп, арзасы көруден қалдырылған. Кейінгі инстанцияда да суд қарары өз күшінде қалдырылған. Жұмыссыз қалған Гүлсәнен бүгінгі қабылдауда судьялар жоғарғы кеңесінен суд қарарын қайта көріп шығуды сұрады. Басшылар болса мұражат иесіне суд дұрыс қарар қабыл еткенін және неше мәрте мұражат етсе де бірінші инстанция қарары өзгермеслігін айтуменен бірге басқа тарау басшыларыменен бірге мәслихатлесіп оны тұрақлы жұмыс пенен тәмелеу мәселесінде көріп шықты. Нәтижеде Гүлсәнен Бүркітова осы күннің өзінде Худудгаз Қарақалпақстан газ таминат филиалына қадағалаушы уазипасына жұмысқа қабыл етілді. Гүлсәнемді хақиқатта айлави шарайты, төртте фарзанды барлығы сапқа алып тұрып іш тәкліп қылынды. Газ таминат корхонасыга жуда яхшы ойлик менен
özünü mütəxəssisliyi boyunca işe qəbul qılışdı. Bu yan məsələni yeçəmə. Өткен жылы пайтақтымызда өткерілген көшпелі қабылауларда Нөкс қаласы тұрғыны, екінші топар майыбы Роза Қайыпназарованың мұражаты декарында аяғын операция етіп емлетуі үшін жергілікті бюджеттен зәрур қаржы ажатылған еді. Міне өткен 5-6 айдың ішінде ол саламат тұрмысқа қайтып, өмірінде өзгерістер жүз бермекте. Яғни жоғары мағлұматлы юрист болған Роза бүгінгі қабылауға бас прокуратура басшыларынан өзіне тұрақты жұмыс сұрап мұражат етті. Оның мұражаты да орнында ұнамлы шешілді. Вы поняли, ладно, то, что да, я сказал? Спасибо. Завтра хотела... он вас устроит. Спасибо. Потом копию приказа мне предоставит. Спасибо всем за то, что мне деньги положили. Это насчет, что я на ноги встала, за все спасибо. Не болейте, здоровья спасибо. Вам, хорошо работайте. Слава Богу. Елі қалалы Бақтияр Атажанов көп жылдардан берлі ішкі істер ұйымларында тергеуші болып істеген. Баласы Зафар да жоғары мағлұматлы юрист болып, Милли гвардия системасында істеп жатыр. Бақтияр аға ішкі істер министрлігі басшыларынан баласының ата кәсібін дауам еттіруіне әмелі жәрдем сұрады. Министрлік уәкілдері бұл мәселе Милли гвардия басшылары менен келісілген халда шешіле тұғынлығын айтты. Ол юрист болады деген болса, құқықшынас болады деген болса, албатта бізді тізімге керек. Милли гвардия қомандалығы менен келісілген халатта. Белгіленген тәртіпте резервті бөліп шығамыз. Енді құқықшынас болады деген болса, бұны біз өзіміздің ішкі істер тізіміге алышымыз мүмкін, фақатқана осы Милли гвардияның разылығы білен. Қазіргі күнде албатта құқықшынас кадрларға біздің ішкі идаралары жүзде ем ихтияж көп. Ana bilas, aynasa profilaktika inspektorlarimiz huquqshunoslari juda ham kam. Profilaktika xizmatida ishlash mumkin yoki mana tergov surishtiruv sohasida bo'lsa, albatta bunaqa kadrlar bizga kerak. Сәубетлесулер барысында суд қарарларын қайта көру, орынлау, компенсация өндіру, тергеу, сұрастыру сияқлы мәселелерге байланысылы көп қана мұражатлар көріп шығылды. Бұл бағдардағы мұражатларды көріп шығу үшін болса, қосымша үйрену һәм мүддет талап етіледі. Сондықтан да бұл бағдардағы барлық мұражат бойынша анық мүддет белгіленіп, қадағалауға алынды. Мысалы, Данияр Қанназаров һәм оның адвокаты да жоғары суд басшыларынан жинаят істері бойынша Бұхара уәлаяты, Алат районы судының 2009 жыл 15 июндағы хүкімі һәм Усы уәлаят судының 2020 жыл 24 декабрдегі кассация инстанциясы ұйғаруынан наразы екенлігін білдірді. Бұл мәселе жақын күндерде жоғары сотта кассация тәртібінде көріп шығылатын болды. Пазылбек Абдужалиевтің Нөкс қаласындағы екі сотықтағы 6 ханалы үйі 2016 жылы сносқа түскен. Бірақ бұның үшін оларға жерде ажатылмаған компенсация да төленбеген. Мұражатшының айтуына қарағанда бұзылған тұрақ жай үшін компенсация төлеуі керек болған құрылыс қарханасы уәкілі оны алдап, үш перзенті һәм награнлығы болған хаялыменен бірге көшеде қалдырған. Ұйымыны сөз құрылған. Дейекен, шартнамасы сөзге бітті, яшты, ола келді. Ақырды ұша бала манап шартнама мен үшінді. Мен де зірейінді пасыра болды. 150 бөлінді орныя бізге 15 мүлге қол қойды. Қол қойды. Шу бұрай, жоқ. Ұйымыз ап, көшеде қалып кетті. Бас прокуратура басшылары бұл мәселеде әуере болған бұл шаңырақтың мұражатын қадағалауға алды. Бұзылған үйдің анық бағасын шығару, мүліктер һәм құрылыс қарханасы арасындағы келіспеушілікке құқықи баға беру, айыпкерді анықлау үшін тергеуге шекем тексеру өткеру, мұражатшы айтып отырған алдаушылық жағдайды анықлау һәм әділдікті орнату үшін Қарақалпақстан Республикасы прокуратурасына анық тапсырмалар берілді. Hamma hujjatlarni olasizlar, hamma hujjatlarni. U o'sha quruvchimi kim, zastroychi uni ham taklif qilasizlar. Nimaga bunday bitta oila 3-ta farzandi bor bular, ko'chada qotdi bular. Kim bularni himoyalaydi? Пайтақтымызда өткерілген көшпелі қабылауда 606 мұражатшының 626 мәселесі көріп шығылды. Олардың 94-і орнында шешілген болса, 218-іне құқи мәслихат, 39 мұражатшыға түсіндіру жұмыслары алып барылды. 275 мәселе бойынша анық мүддет һәм жауапкер қанегелер белгіленіп, қадағалауға алынды. Көшпелі қабылаулар республикамыздың Құбыла районларында болып өтпекте. Бұл хақында келесі бағдарламамызда толық мағлұмат береміз. Күн сайын су ресурсларына болған талаптың өсіп атырғаны ауыл қожалығында судан пайдалану нәтижелігін кескін арту зәрілігін тудырмақты. Салада суды үнімлетуін технологияларды енгізуді қошаметлеу, механизмлердің нәтижелігін арттыру, суғарлатуын майдалардың суменен тұрақлы тәмеленуіне ерсу мақсетінде ауыл қожалығын егілерін жетістіруде тамшылатып, һәм жаулатып суғару системаларын енгізу бағдарындағы жұмыстар қазіргі пайда қызғын пәтілерменен әмелге асырылмақта.
Биылғы жылы суды үнемлетуін технологиялар енгізілетуін жер майданлары 5 есеге көбейтіліп, 430 мың гектарға жеткерледі. 90 мың гектар жаңа жерлер өзілестіріледі. Президентіміздің парламентке жолаған мұражатындағы мінеусі көрсетпелері ғамсу ресурсларынан нәтижелі пайдалану жерлердің мелиоратив жағдайын жақсылау бойынша уазепаларын орынлау бағдарындағы жұмыслар бүгін қызғын түс алған. Қожелі районы мысалында сөз ететін болсақ, өткен жылы пақта егілген 8 гектар жер майданына тәжірибе сыпатында тамшылатып суғару технологиясы енгізілді. Нәтижеде өнім 2 есеге артып, су 3 есеге кем сарпланған. Жұмысшы күшіне болған мүтәжілік те кемеген. Сол себепле биылғы жылы районда тамшылатып суғару технологиясы 1259 гектар егісілік жерлерде қолланылуы нәзерде тұтылмақта. Бұның үшін 25 фермер һәм бір кластер менен шартнамалар түзілген. Қазір мына көріп тұрғаныңыздай, пақта берекет деген емчижінің пақта жер майданларына су сақылағыш, яғни қандек, хауыз қазылып атыр. Бұның размері 10-ға 40, биіктігі 3 метрге дейін болады. Яғни су бұл жерде 1,5 мың куб суға дейін су сақланады. Яғни су тындырылып, кейіннен екі түрлі фильтрден өтіп, шлангалар жәрдемінде тамшылатып суғарылады. Исап бойынша бұл қандегіміздегі су суды зей болып жер астына сіңіп кетпеу үшін қандектің ішлері геомембранамен қапланады, әмесі үтікленіп, суды сақылап, суды тындырып, кенен атызға беріледі. Суды үнемлеуші технологияларды енгізу үлкен қаржы талап етеді. Бұл бағдарда үкіметіміз тарапынан фермер қожалықтарын қаржылай қолдау-қуаттауды нәзерде тұтылғанлығы, су үнемлеу технологиясы орнатылатын әрбір гектарға 20-22 миллион сум мұғдарында кредит қаржылары һәм егін түріне қарап субсидиялар ажыратылуы белгіленген. Қазіргі пайда районда жердің өнімдарлығын арттыру мақсатында жердің шорын жуу ілажыларды нәтижелі түрде әмелге асырылмақта. Көзел коллектор тармағы, одан кейін экодин коллекторлы тармағы 75 километр, бұда 80 километр, екі дәстүр бойынша жұмыс алып барылып атыр. Мақсатымыз районымыздың мына диқанлардың, фермерлердің жерлерінің торын жуу, зей суымыз, суларын нормаға келтіру, төмен түсіріп, һәм өнімдарлықты асырып беру. Соның үшін бұл коллекторлар тазаланады. 4 экскаватор тынбастан істеп тұрды. Сол күні-түні нөбет-нөбет екісімен бойынша жұмыс алып барылып жатыр. Тамшылатып суғару технологияларын енгізуде арнаулы труба, һәм шлангыларға болған талаптың артуы табиғи. Сол себепле бұл өнімдерді іслеп шығаруда жергілікті іспілерменлер де белсенділік көрсетпекте. Аркабай Самандаровтың басламасы менен ұлымалық бағасы 4 миллиард сомлық жойбардың әмелге асырылуы негізінде Қытай технологиясы декарында декабрь айынан басылып, тамшылатып суғару үшін арналған шлангылар іслеп шығарылмақта. Біздің қарханамыз өткен жылдың декабрь айынан басылып, жұмыс істеп бастады. 3 смена жұмыс алып барамыз. Әр сменада 4 адамнан 12 адамды жұмыспен тәмелдеп қойыппыз. Сұткасына 60 лоток шлангы шығарамыз. Қар лотокта 1500 шлангы оралады. Суды үнемлеуші бұл шлангыларға әзіргі уақытта талап күшлі. Фермер, һәм диқан қожалықтарымыз тарапынан бұйыртпалар түсіп атыр. Қазіргі пайда цехтың дәслепкі линиясы іске түскен болса, және қосымша үскенелердің келуіменен тамшылатып суғару үшін зәрілі болған қосымша бөліклерді іслеп шығару да жолға қойлады. Бұл өз нәубетінде фермер һәм диқан қожалықтарының ауырын жеңілетеді. Жастардың бәндлігін тәмелеу мемлекетіміз сиясаты. Бұл бағдарда мемлекетіміз басламасыменен бірнеше жойбарлардың әмелге асырылуы белгіленіп, осы жойбарлар тикарында өз жұмысын жүргізіп атырған жастар көплеп табылады. Бүгінгі күні әрбір тарауда өз іскерлігіменен жұмыс істеймін деген жастар үшін имканиятлар оға да көп. Өз бизнесін жолға қойып атырған шоманайлы жастардың бірі ақында хабаршымыздың репортажы. Шоманай районы Моншақлы мақам қырылар жиыны тұрғыны Болатбек Ешімбетіп, өз іспілермелігін басылау үшін көп ойланды һәм ізленді. Оның басылы мақсеті районда елі жолға қойылмаған іспілермелікті басылау еді. Осы мақсетте құшшылықтың бір түрі болған бөдене бағуды жолға қойды. Жасларға беріліп атқан кредитін естіп, бөденешілік басылайын деп, менде қазір жас қатары бизнес реже түзіп, өзіме банкіге барып, өзімнен де бизнес планын тапсырдым. Жеңілдетілген кредит алып, 14% осы жылғы.
20 миллион сом кредит алдым. Мың бас бөдені алдым 20 миллион кредитке. Есептілерімді қосып алдым. Бәрін бір келіп те, сол 20 миллион кредиттің ішінде болды. Бөдіне тек арнан тауда өсетін құс, оның көші һәм мәйегі инсан организмі үшін оғада пайдалы. Бұл кішкене ғана құс жылы жерде бағылады. Өзінің дене ысылығы 40 градус солықтан болса керек, бөдіне құсында тауқылар сияқты жұқпалы кеселіктер ұшыраса бермейді. Оны күнделікті рационда 9 түрлі фигменттегі дәмменен азықландырады. Базарларымызды мәйекпен пайдалы, адам организміне пайдалы болған мәйекпен тәмелеп отырмыз. Бөдіне мәйегінде кальций, калий, фосфор бар. Адам ағзасына пайдалы. Бұл инкубатор шарайатында шығады, табиат шарайатында негізі көбейу бұл, табиат шарайатында көбейеді, таулы тасыл жерлерде көбейеді бұл. Іспілермен бұл құшылыққа қоса қоян бағуды да әмелге асырды. Алдына қойған мақсатына ерсу үшін қандай нәсілде қоян өсіру бойынша ізленді. Дәстеп Голландия сортынан цикл нәсілді 3 қоян алды. Бұл қоянлар жылына 7 мәрте балалайды. 80 күн рацион бойынша бағылса 4 килограммға шекем көш береді. Дикарынан Голландия қоянлары көші һәм терісі үшін өсіріледі. Бұл міне менің қолымда тұрған көжек, январь айында туылған, міне бір айдан өткен. Әлдеқашан үлкен қоянға ұқсап тұрыпты. Бұның терісі пайдалы, терісі үшін бағылатын қоян. Қоянымыз адам ағзасына өте пайдалы, мына бір белогы бар. Тауық көшіне қарағанда 6 есе көп белок бар. Қояншылықты да әзіргі күнде кластер ұсылында мына жастарға тарқату бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Шырасулар алып түсіндіріп, солармен өзімізде маханкомлар, нелер болсын, ауыл советлер болсын, соларға да шығып, орын-орынларға жастар ауқамымен біргеліп те жастарға қоян беріп, оларды қояншылыққа үйретіп, өзін-өзі алып кеткенше кең түсінік беріп, әмейлі көмектер көрсетіп жатырмыз әзір күнде. Жас келсе іске деген Полатбек орта мағлұматлы, бірақ ізденушең, талапшаң, істің көзін білген жастардың бірі. Ол өз бизнесін теңдестеріне үйретіп, қатарының көбеюін қалайды. Айрықша жағдайлар ақында сөз болғанда әлбетте жүз беруі мүмкін болған һәр қандай күтілмеген жағдай һәм оның алдын алуға қаратылған ымканиятларды түсінеміз. Соңғы уақытлары тарауға өзгеше диққат берілуі нәтижесінде системалы жұмыстар алып барылып жатыр. 4 март Өзбекстан Республикасы айрықша жағдайлар министрлігі дүзілген сәне. 25 жылдан берлі халықтың ауыр жағдайларында біріншілерден болып, жәрдемге баратығына тарау қызметкерлерінің ісі әрқашан мақтауларға лайық. Табиғи, техноген һәм экологиялық түрдегі апатшылықлар. Бұлар жүз бергенде ең әуелі бірінші жәрдемге келетұғын, әлбетте айрықша жағдайлар қызметкерлері. Бұнда айрықша жағдайларынан халықты һәм аймақларды қорғау, осындай халатлар жүз бергенде туры әрекетленуге байланысты білімлерін бекемлеуге соңғы уақытлары айрықша әтібар қаратылған. Атап айтқанда, құтқару системасын заманауи авария құтқару техникаларымен тәмелеу, тарауда материалдық техникалық базаны жетілдіру бойынша әмейлі жұмыстар қатқа алайық. Бірқатарын замлар қабыл етілуде тараудағы жұмыстардың нәтижелілігін арттыруда әметлі орын тұтады. Бұқаралық қорғану бағдарындағы істер хаққында сөз барар екен, айрықша жағдайларда туры һәм тез әрекет ету көрлікпесін рауажландыру үшін орларда тұрақлы жүргізіліп атырған үгіт насия түсіндіру өләжлары сөзімізге мысал. Сонда айтып өту керек, Қарақалпасынан Республикасы айрықша жағдайлар басқармасы өмір қауіпсізлігін оқыту орайы тарапынан де ітібарлы жұмыстар істенгенлігін көру мүмкін. Бұл орайда мәкемелер, қарқана һәм шөкемлерден тыңлаушылар өмір қауіпсіздігі пәні бойынша сабақ алады. Айрықша жағдайларды сапластыруда зарур болған техникалардың көргізбесі бұл орында тыңлаушылар үшін әмбелей сабақ уазипасын өтейді. Режеге текарлаған қалды, сол өмір қауіпсіздігі оқу ұраймызды мекеме, яғни қызмет бастықлары, һәм бұлардың орын басарлары, һәм құралық қорғау дүзілме командирлері қатынасында 30 сағатлық оқу курстары шөркелместірілмекте. Енді бұндағы мақсат сол бүгінгі семинарымызда сол бірінші кезекте сол айрықша жағдайлар министрлігінің үзілуіне бағышланған бірқанша кеңінен түсініктер һәм соныңмен бірге сол айрықша жағдайлар басқармамыздың тиісті қызметкерлері, ямаса құтқару қызметлерінің сол айрықша жағдайлардың жұмыс алып баратқан вазипалары һәм бұндағы мақсатлары һәм бүгінгі күнде жүзеге келуі мүмкін болған айрықша жағдайдың алдын алу бойынша әрекет ету тәртіптері бойынша кеңінен түсініктер алып барылды. Жер сілкінуімен байланысты халық арасында газ иісінен зәһәрлену, құтыру, ботулизм кеселігі һәм басқа да айрықша жағдайлардың алдын алу профилактикасын күшейту һәм олар жүз бергенде оператив сапластыру. Айрықша жағдайлар қызметкерлері бұл бағдардағы инабатлы жұмыстарын дауам етеді.
Аналарымызға, хаял қызларымызға тарип берілгенде сөзлері шерін, көркі бахар, мехрін дарияға теңейміз. Дұрсында да әзіз үлкемізге көптен сағынғанымыз бахар нәпесі кіріп келер екен. Маусым барған сайын өзінің қандай жаратушалыққа ие екелігін көрсетіп, табиат оянып отырған ұсындай бір мәуретте біз бахар һәм хаял сөзлерінің қаншалы үйлесімді, бір-бірін толтырушы екелігін еле де тереңірек аңлаймыз. Нәубахардың кіріп келуіменен елімізде 8 март халықаралық хаял қызлар байрамы ілашыларда басланып кетті. Ананы, хаялды, қызларды қадірлеп қастерлеген жұрт абадан, жәмиет тұрақлы. Алға қарай рауажлануларда дауамлы болады. Бұл бағдарда елімізде мемлекетіміз басшысы тарапынан белгілеп берілген уазибалар негізінде хаял қызлардың жәмиетте тұтқан орнын бекемлеу, нызамлы мәпілерін қорғау, гендер теңлігін және саламатлығын тәмейлеу мәселелері бүгін әр қашанғыдан да айрықша табарды. Өз нәубетінде бұл глобалдық жәмиетте де өзінің жоғары бағасын тауып атыр. Осындай диққат тибардың тастығы Пайтақтымызда Өзбекстан кәсіплік ауқамлары федерациясының Қарақалпақстан кәсіплік ауқамлары шөлкемлері бірлеспесі кеңесі тарапынан 8 март халықаралық хаял қызлар күні мүнәсібетіменен байрам ләжі өткерілді. Кешеге жәмиетіміздің түрлі тарауларында өз іскерлігін көрсетіп, мүнәсіп минетлері менен көпшілікке үлгі болған хаял қызлар минет нұранилары қатынасып, пайызлы дастырхан атрапында оларға сый хүрмет көрсетілді. Хақиқатында да бүгін көз алдымызда жәмиетте ұнамлы өзгерістер күн сайын артып барар екен. Бұнда ерлер менен тең сапта тұрған хаял қызларымыздың да үлесі салмақлы. Ең бастысы олардың бақытлы жасауы, тұрмыста машқалаларды сапластыруға айрықша тұбар қаратылған. Минет Нұрания, Напағадағы шпайкер Роза Шарафадинова да елімізде болып атырған жаңалықлардың тіккелей куасы және қатынасушысы сыпатында бүгін ерсілген нәтижелерден үлкен қуанышта. Һәм өзін абадан елдің бақытлы хаялларының бірі сыпатында сезінетін ұлығын толып тасып білдірер екен. Бұл осы жерде отырған әрбір хаял қыздың кеуліндегі ғаби келігін аңлау қиын емес. Бахар келді. Бахар келгеннен кейін хәмме нәрсе гүлдейді, өседі. И рахмет бүгін біздердің хәммемізді шақырып бір жерге басымызды қосып, и сонда қуаныш келтірілер. Бұны организовать қылған адамларға мін-мін рахмет. Енді мен не айта жақпын, мен Қарақалпақстанда бір жасынан өскен елім. Мен қазір 90-ға шығайын деп тұрған. Енді қазір нөкісті кеткен адамлар танымайды келген. Разі бір нәрсе білен салыстыруға мүмкін бе соны? От мен құсаған адамлар, бұл нөкісті қалған, баяғыдан келе атырған адамлар, мен білемен. Қазір мен айтқым келеді, мүмкін шүкір біздің правительдерге, Шавкат Мираманычқа. Қайда бармасаң? Сондай құрылыслар бар, сондай нелерді шығарды, оқудылар, медиклардың қанша көтерділер, мен өзім врач болып істедім 55 жыл. Қазіргі берген оның құрметін врачларға мен мың-мың міндеттермін. Тек жасауымыз керек, қуануымыз керек, біздің елде ел жоқ еш жерде. Сондай-ақ ләжда отанымыздың рауажануы жолында жемісілі минет етіп атырған белсенді хаял қызлар Өзбекстан кәсіплік ауқамлары федерациясының Қарақалпақстан кәсіплік ауқамлары шөлкемлері бірлеспесі кеңесі тарапынан қошаметленіп сыйлықланды. Тәшкіл қылынған бүгінгі етраф үшін, етібар үшін әуелен бар кәсіби ұйымға қатты өз мүннәтдаршылығым білдіремін. Әйел бар ки әлем мүнәвәрдір. Әйел бар ки біздің жәмиятымыз өседі, яңғыланыш, яшарыш фасылы, бахар байрамы барча аяларымызға мүбарек болсын. Бүгінгі етібар үшін, етраф үшін кәтті рахмет. Өткерліген әләш кеуілі концерт бағдарламасы менен дауам етті. Бұл жиналғаларға байрам кейпиятын үлесті. Бахар һәм хаял ортасында ұқсаслық бар. Олардың әр қайсысы жарату, жасарту құдіретіне ие. Өмірімізді мехрибан аналарымыз, әзіз апа-сіңлілеріміз, гүлбар қызларымызсыз көз алдымызға келтіре алмаймыз. Олар бар екен, өмірімізде мазмұн бар. Олар бар екен, жасау зауықлы. Жәмиетіміздің көркі, шаңарағымыздың ұйтқысы есапланған хаял қызларымыз, шаңарақ, тұрмыс тәжбешілерінен артық, жәмиетлік тұрмыста да белсенділік көрсетпекте. Нефт-газ тарауы құрамалы һәм машақатлы тарау болуына қарамастан, оның рауажлануы үшін бүткіл өмірін һәм бар қабілетлерін бағышлап атырған хаял
аял қызлар баршылық. Үргенш Трансгаз Унитар Карханасының Қарақалпақстан Республикасы аймағында жайласқан бөлімлерінде 200-ден аслам аял қызлар өздерінің пыдайы минеттері менен тараудың алға ілгерілеуіне салмақлы үлестерін қосып кетір. Олардың жәмәттегі минеті қоллап қуатланып, 8 март Халық аралық аял қызлар күні мүнәсібеті менен райондағы пайызлы орынлардың бірінде байрам кешесі шөлкеместірілді. Кеше давамында аял қызларға ең жақсы тілектер білдіріліп, өздерінің үлгілі минеттері менен көзге түсіп кетірген минет алдыңларына құрмет жарлықлары һәм бағалы сауғалар, әжайып күлдер ұнам етілді. Uztransgaz aksionerlik jamiyatiga qarashli Urganch Transgaz Unitar korxonasining Qoraqalpog'iston Respublikasida joylashgan 7 bo'linmasida o'z mehnat faoliyatlarini yuritayotgan 218 ta xotin-qizlarga bag'ishlangan 8 mart go'zal bayram kechamizga yig'ilishgan. Biz bundan juda ham xursandmiz. Hammaning ko'zida kulgu, yuzida quvonch, ko'zlari quvonchdan charaqlab turgan bir-biridan go'zal qizlarimiz davramizga tashrif buyurgan. Shu fursatdan foydalanib, Qoraqalpog'iston va O'zbekiston xotin-qizlarini chin ko'nglimdan bayram bilan samimiy tabriklayman. Ularga sihat, salomatlik va oilaviy baxt tilayman. Qo'mrat Ultimis korxonasida 28 yildan beri medsestra bo'lib jumis istayman. Korxonamizda 78 xodim istaydi. Sodan 13 ayol qizlar tashkil etadi. Jamoatimiz auzbirchiligi zo'r. Ayollar uchun har turli shart-sharoitlar yaratilgan. Osunday bazimlarda tashkillashtirgan Urganch Transgazga ko'p-ko'p minnatdorman. Har yili osunday bayramlarda yaxshi kunlarda uchrasa berek. Көркем өнер қызметкерлері тарапынан кеше қатынасушыларының назеріне ұсынылған концерт бағдарламасында «Ана», «Бәхәр», «Хаялды жырлаушы қосықлар» жаңлап, аял қызлардың нәзік қалбіне «Бір әлем зауық һәм еш» байрам нәпесін бағышлады. Бәхәр маусымы келуден еліміз қызларының тұрмысында асығыс күтілетұғын жаңалық бар. Бұл Зүлфия атындағы мемлекеттік сыйлықтың иесіне айлану. Биылда мемлекетіміз басшысы Зүлфия атындағы мемлекеттік сыйлығы менен сыйлықлау хақында қарарына қол қойды. Қуаншылысы олар арасында қарақалпақстанлы 2 қыз бар. Үшінші ренессанс тырнағын құруда терең білім һәм интеллектуалдық потенциалын көрсетіп, өзінің идея һәм басламалары бар. Социалдық тұрмыста белсенділік көрсетіп отырған қызларды қошаметтеу мақсатында бір топар белсенді қызларымызды Зүлфия атындағы мемлекеттік сыйлығымен сыйлықтау хақындағы Өзбекстан Республикасы президентінің қарары қабыл етілді. Қарақалпақстанлы 2 қыз сыйлыққа мүнәсіп деп табылды. Хабарыңыз бар, 2020 жылдың 25 декабрь күні президентіміздің Өзбекстан жастары менен болған ұшырасуында еліміз басшысы Бозатау райондағы 1-ші салы Ұлыма білім беру мектебінің 8-ші класс оқушысы Гүлсәнем Оразбаеваны теңлестерінен бұрын Зүлфия атындағы мемлекеттік сыйлыққа мүнәсіп деп тапқан еді. Және бір бақытлы қыз Төрткөл райондағы 12-ші салы Ұлыма орта білім беру мектебінің 11-ші класс оқушысы Шағзада Қарымбаева. Зүлфияшыларды табысларыменен құттықтап қуанышын бөлісуге әрекет еттік. Mana bu yil respublikamizning eng baxtli qizlar qatorida Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga loyiq ko'rildim va bundan quvonchim nihoyatda cheksiz. Ayni damda ushbu dargohda taqdirlash marosimiga qizg'in tayyorgarlik ko'rilmoqda. Bilasizmi, yosh kitobxon tanlovi bu bilimlar jamiyati. Ya'ni kim bilimini isbotlay olsa, ko'rsata olsa, u mukofotning egasi bo'lardi. Lekin Zulfiya mukofot faqatgina bilimlilarga emas, balki mana shu bilimi orqali atrofdagilarga ham naf keltirayotganlarni, ya'ni ijtimoiy faoliyatlarni hisobga olgan holda beriladi va bunga loyiq ko'rilgan men uchun alohida iftixor va albatta bu mukofotni mas'uliyatini anglagan holda to'g'ri yondashib, uni oqlashga harakat qilaman. 2021 жыл үшін және бір ахметлі бағдар сұпатында медицина тарауында 15 жасқа шекемгі балалар, һәм хамледар аяларға 7 түрдегі витаминлер, балалар үшін паразитар кеселіклерге қарсы дәрі құралары бейпул тарқатылады. Бұл процеспенен 2021 жыл 11 миллион, 2022 жыл 17 миллион халық қамтып алынады. Һәм бұл жұмысларға 100 миллиард сум қаржы қаратылады. Тикарнан йод, темір, фолий кислотасы, витаминлер һәм паразитлерге қарсы дәрілер мен
менен бейпул тамилеу архалы. Халк арасында кем халық 25%-ке азайтылады деген еді. Мамлекетіміз башысы 2020 жылы 29 декабр күнгі парламентке һәм халыққа жоллаған мұражатынде. Мұражатта белгіленген осы бағдардағы уазипалардан келіп шығып, республикамызда Өзбекстан Республикасы инновациялық денсаулықты сақлау мүлі палатасы Қарағалпақстан аймақлық бөлімі тарапынан ахметлі ләжлар басылап жіберілді. Қазіргі уақытта дүниенің басқа аймақларында бақыланып отырған пандемияның кезектегі толқыны һәм оның менен байланысты қауіп-қатерлер әмемізді еледе қырағы һәм сергек болуға шақырмақты. Бар имканият һәм потенциалымыз, пандемия дәуірінде арттырған тәжірибеміз және сырт елдегі алдыңғы жетіскерліктерден пайдаланып, халықтың саламатлығын сақлау һәм бекемлеу. Әсіресе жас әулет арасында саламат тұрмыс тәрізін қалыптастыру бағдарындағы тикарғы реформаларымызды жаңа басқышқа көтеру мақсатында президентіміз тарапынан белгілеп берілген уазипалар келіп шығып, Өзбекстан Республикасы инновациялық денсаулықты сақлау мүлі палатасы, Қарағалпақстан Республикасы аймақлық бөлімі Өзбекстандағы жеке фармацевт сілермелерменен бірге, Қарағалпақстан Республикасы қалық білімдендіру министерлігіне қарасылы білімдендіру орыларында білім алып отырған жас әулетлер саламатлығын бекемлеу мақсетінде, құрамында цинк микроэлементі бар дәрі-дәрмақларды тарқату мақсетінде министерліктің тарау уәкілдеріне тапсырды. Мүлі палата тарапынан ажыратылған 20 мың дозадағы 2000 упаковка стронгим цинк ертпелері келтірілді. Не? Бұл цинк элементі баланың өсіп баратырған жас әулеттің организмінің әртәрепілеме саламат болуында жүді ахметлі орын тұтады. Әсіресе мына маусымлы кеселіктер көзілі бәхірде көп ұшырасатығын демалу жоллары, өткір респиратор кеселіктері дейміз тағы басқа да. Сол баланың һәм физикалық жақтан әртәрепілеме, һәр бір орган, һәр бір тоқыма саламатлығына керекілі болған микроэлемент болып, белгілеп алынған мақсатты топар 1-4 класс арасындағы оқушыларға бір ай дауамында ішкізу ережелестірілген. Біз халық білімдендіру министрлігіменен біргелікте ережелер түсіп алдық. Жергілікті территориал поликлиникаларда, ауылдық пәкерлік пункттерінде, әлбетте шпакер көрігінен өткергеннен кейін белгіленген тізім тикарында сол балаларға бір ай дауамында ішкізіледі. Соны да айтып өтуіміз керек, дәрілерді тарқату процесі аймақлық бөлім қызметкерлері қадағалауы астында әмелге асырылады. Оқу дауамында COVID-19 кеселдіклеріне қарсы қолдану үшін қолданбалар жеткеріп берді. Бұнан һәм барлық білімдендіру мекемелеріне жеткеріп береміз, һәм келешекте осы қолданбаларын пайдаланамыз деген үміттеміз. Республикамызда жас әулеттің әртәрепілеме рауажлануы жолында әмелге асырылып отырған ахметлі ісілер жыл дауамында алып барылуы назерде тұтылған. Нүкс қаласы ішкі айланба жолында түнгі сағат 1:30 шамасында әрекетленіп келе жатқан Тико маркалы автотранспорт құралын басқарушы жол патруль қызметкерлерінің тоқтау бұйрығына бойсынбастан әрекетін дауам еттіріп қашып кетеді. Бұл айдаушыны тарауқан егелері бақылап барып, құжаттарын көрсетуін сұрағанында, қопал рәуіште қағида бұзған шақыстың ешқандай автомашина басқару құқығына ие еместігі, яғни айдаушылық куәлігі болмастан автомашина басқарғанлығы анықланады. Автотранспорт басқарушысы спиртлі ішімдік ішкенлігі гумалданып, республикалық наркология диспансеріне алып барылды. Һәм сол жерде наркология диспансері қанегелерінің тексерулер өткерілуі нәтижесінде спиртлі ішімдік ішкенлігі анықланып, автотранспорт құралы сол күннің өзінде жәрима майданшасына қойылды. Жағдай бойынша Нүкіс қалалық жинайет істері бойынша судында көріп шығылған істе Өзбекстан Республикасы әкімшілік жауапкершілік хақында кодексінің 131 статьясы 2 бөлімі һәм 194 статьясы 1 бөлімінде нәзерде тұтылған құқық бұзушылықты істелген деп табылсын. Һәм оған әкімшілік жауапкершілік хақында кодексінің 131 статьясы 2 бөлімімен 15 сутка әкімшілік қамақ жазасы тағайындалсын. Құқық бұзар дәрхал сот залынан әкімшілік қамаққа алынсын. Біз жиі-жиі міне осындай айдаушылық құқығына ие болмай, һәм де спиртлі ішімдік ішіп, автотранспорт басқару нәтижесінде қопал қағида бұзған шақсыларды телеэкран һәм социалдық тармақлардан беріп, қоралардан сергеклікке шақыруымызға қарамастан, бұндай жағдайлар елеге шекем көбілеп ұшырамақта. 12-сі, 13-ші күні Ашқанның туған күнінен шыққан уақытта, түнгі бірлердің уақытында бір бакваш пиво ішті жездеммен. Үй жаққа қайтып барған кезде жолда жол патруль қызметі ұстады. Тоқтатты, мен бойсынбай кетіп қалдым. Ішкен едім, тіптен қорқыныш болды. Қаштым, ұсталдым, сот қарарына алып, 15 сутка жаза өтеп отырмын, пұшайманмын. Қағида бұзған бұқараның бір ғана ойсыздығы өзінен басқаның да өміріне зиян келтіруі мүмкін. Солай екен, сергеклік дәуір талабы екендігін, ұмытпауымыз керек екендігін және бір мәрте ескертеміз.
Сіздерге жеткермекші болған хабар һәм репортажларымыз осылардан әбарат еді. Және жаңа хабарларды көрсеткенше, саламат болың.